Германияда 68-ші халықаралық Берлинале кинофестивалінің жеңімпаздары жарияланды. Бас жүлденің иегері румындық режиссер Адина Панцелли атанды. Оның «Жоламаңыз» атты дебютті фильмі «Алтын аю» жүлдесімен марапатталды. Осымен 6-шы рет Берлиналенің жеңімпазы әйел адам болып отыр. Ал «Күміс аю» жүлдесі бірден 3 фильмге ұсынылды. Ол мексикандық режиссердің «Мұражай», «Прагвайлық», «Мұрагерлер» және анимациялық «Иттер аралы» фильмі. Дәл осы фильм Берлинале 2018 кинофестивалін ашқан болатын. Сондай-ақ қазылар алқасы гран-приді поляк режиссері Малгожатти Шумовскаяның «Шырай» фильміне табыстады. Ал Тимур Бетмамбетовтың «Профиль» фильмі «Панорама» сатындағы көрермендердің көзайымы жүлдесін жеңіп алды. Айта кетсек, негізгі бағдарлама барлығы 19 картина ұсынылды. Ең үздік фильмдерді режиссер Том Тейквер бастаған қазылар алқасы таңдады.